Елордада Астана бірге жарқыраймыз экофестивалі басталды. 100-ден астам мектептің 4000-ға жуық оқушысы бас қосқан бұл жиында қоршаған ортаны қорғау туралы мол мағлұмат беріледі. Шараны Біріккен Ұлттар Ұйымы даму бағдарламасының қолдауымен қоғамдық маңызды бастамаларды дамыту қоры ұйымдастырып отыр. Елордада тұсауы кесілген фестиваль өзге қалаларда жалғасып, қараша айында аяқталады. Мұндай фестиваль балаларды таза аймақ қалыптастыруға бейімдеп қана қоймай, ғылыми тұрғыда жұмылдыруды көздейді. Сол мақсатта оқушылар қоршаған ортаны қорғауға арналған авторлық жобаларын ала келген. Мәселен, Зерде мектебінің оқушысы Сангжар Пирнибаев қоқыс қалдықтарынан газ, электр энергиясы, жылу және тыңайтқыш өндіруді ұсынып отыр. Біз қалдықтарды қолданды, енді оларды қайттан лақтырып жібере алмаймыз ғой, қайттан ластай алмаймыз экологияны. Біз оны аламызда жаңғыртумен екінші рет өндей отырып, одан сапалы химиялық қоспасыз табиғи жолмен пайда болған тыңайтқыштарды өндіре аламыз. 4 жерлесті өндіреміз. Сонымен қараңыз, мен бұл жобамда зауыт пайдасыздан 4 пайдалы ресурсты өндіріп алды. Биыл бірінші рет Қазақстан осы эстафетаны бірінші рет қолдап отыр. Өйткені бұл халықаралық деңгейдегі шара. Оның алдында бұл шараны Ресей өткізді. Енді біз алдық, кейін бізден кейін басқа мемлекетке береміз осы эстафетаны.